Сәлем, достар, қалайсыздар? Ну, наконец-то біз далаға шықтық. Уже неше күн болды, үйден шыға алмай жүр едік. Санжар жүгіріп барады. Бізде Ақтауда погода күшті болып тұр. Бізде бүгін жаңбыр жауды, дала күшті болып тұр после дождя. Иісі прям күшті. Достар, біз көрмедім. Қайда? Киткаттың әр түрі бар екен. Вискас. Міне, мынандай алайық та. Ұста. Мынау мясо ма, не? Мынанда Утка, біреуі. курица сен. Давай мынандай бір сухойын алып көрейік, мынанда 7,5 мың. Давай. Мынандайды да алайық. Менде Мынандайды да аламыз да, мына нешінде екен? Не, мына неге арзан да, чупа чуп. Мыналар шамалы Китайдан келеді ау деймін мыналар. Мыналар Китайдан келетін сияқты да. Мыналар деген просто опасный да, мыналар ғой, Китайдан келетін сияқты мыналар. Қазақстан дейді, дайындық. Гуандонг, Гуанчуй. Чина дейді, Қытай ғой, Қытай. Жүр, кеттік, алма. Кішкентайын ал, Санжар, саған болмайды, үстің бетің жара болады. Үйде біреу бар еді. Міне, мындай алшы. Оны анау да үлкен сияқты, мен мынаны алшы, мә. Мынау лимон екен де. Мынаның біреуін ал. Мен жвачка аламын, бұл керек емес маған. Керек емес, жвачка аламын. Қандай ұнамай ма? Ұнамайды, ұнамайды. Қандай ұнайды? Қандай? Мен Міне, қара, міне, мындай ұнай ма? Мынандай кексик, қара. Ой, түсіп кетті ана. Так. Бет аламын, бет аламын. Бет аламын. Мен де мындайдың біреуін алайыншы. Мә. Санат, енді қайда барамыз? Мысыққа тамақ береміз. Мысыққа тамақ береміз ба? Иә. Екеуінің жүрсін қарашы. Екі баланың жүрсін қара. Екеуі масканы киіп шығамыз деп қоймайды. Екеуі. Зырғана. Қой, зырғанама, Санжар, мына жерді қара, су болып жатыр, міне, су, су. Үстің су болып қалады. Жүр, ана качеляға барамыз, качеляға. Артқа бар, артқа жайлап түс, иә? Артқа бар, түс, түсе аласың ба? Тұр, кәне, мен сенің қолыңнан ұстаймын. Давай. Міне, мына качеляға барамыз, иә? Жүр, качеляға. Ей, тиіп кетті ғой анаған. Е, отыр. Давай, екеуің зырғанаңшы. Екі мума мен золотой человек зырғанап жатыр. А, маған қараңшы. Мына екі баланың жүрсін қарашы. Екеуі жынды, мына екі бала. Тентек балдар. Түсесің ба? Санжар? А? Түсесің ба? Мә, мыналар мында жүр екен ғой, іздеп жүрсем. Екеуі мында тығылып қалыпты. Екі мума мен золотой человек. Мысыққа тамақ береміз ба? Иә, иә. Үйдің қасында бір мысықтар бар еді, соларға тамақ берейін деп жаңа супермаркеттен тамақ алдық кішкене. Санат, қайда мініп баратсың? Мен бағасқа. Қой, жүр, кеттік. Мінбей ақ қой. Айбей, айбей. Жаңбыр жауайын деп тұр екен. Ой, давайте үй жаққа барайық, жаңбыр жауып кетеді, что-то погода бұзылайын деп тұр. Че-то погода бұзылайын деп тұр. Санжар, жүр, сен міне алмайсың талға, жүр. Жүр, мысыққа барамыз, мысыққа. Мысықты ұруға болмайды. Мысыққа, далада мысықтарға тамақ беру керек. Мысықтарды ұруға болмайды. Айқайламаң сосын, иә? Санат, сен айқайлама, тона жерде постоянно жүреді сол екі мысық. Давай. Екеуі осындай сатып алды. Вискас и андай сухой түрі мынандай. Мынандай подушечки. Қазір немен мынау? С курицей дейді. Қазір біз мысыққа тамақ береміз. Мында үйдің қасында мысықтар бар. Соларға тамақ береміз. Мысықтар мына балдардан қорқып қашып кетті. Біздер мысықтарға бүгін тамақ береміз деп ойлап едік. Мысықтар қорқып қашып кетті. Екеуінен қорқып қашып кетті мысықтар. Қазір келеді қазір. Тығылып тұр, қазір келеді. Мыналар өздерінше мысыққа тамақ береміз деп келіп едік. Ол мысықтар қорқып қашып кетті. Екеуі жүр тығылып. Кс, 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 тиме, қорқатын адамдардан қорқып қалған ғой. Адамдар қорқытып тастаған ғой. Кс, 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 кс. Кс, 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 кс. Әне жеп жатыр. Жүр, кеттік, болды, кетейік, өздері жейді енді. Санат? Санат. Жүр, ана мысықтар да келіп жейді, олар бізден қорқып отыр. Біз кетеміз, ана қалғандары келеді. Әне келатыр. Қара мысық, кілең қара мысықтар екен. Қара мысықтар екен, кілең қара мысықтар. Үйдің қасында қара мысықтар толып жүр. Анау тойып қалды. Тойды ма? Е. Бір манағы ақ мысық бар еді, әдемі. Кетіп қалды ол, қорқып, қашып кетті. Болды, барма, қашып кетеді қазір. Көріп тұр ол сені. Достар, біз уже үйге келдік, мен сабағымды істеп отырмын. Біздің видеомыз ұнаса, лайк басып, біздің каналға тіркеліп кетіңіздер. Пока-пока.